Сәлем баршаңызға, қоңыраушаны басып, каналыма жазылып алыңыз. Жазылдыңыз ба? Ендеше біз бастаймыз. Алла тағаланың көркем есімдері туралы деректер пайғамбарлардың Алланың оған игілігімен сәлемі болсын хадистерінде көп кездеседі. Кім осы есімдерді жатқа айтып, мағынасын толық түсінетін болса, сөзсіз жәннатқа кіреді. Құдай тағалаға сондай көркем есімдері арқылы жалбарынып, шын ықыласпен сұраса, қалағанын береді. Бұл туралы пайғамбар Алланың оған игілігімен сәлемі болсын өз хадисінде айтып кеткен. Бухари жеткізген деректерде Алланың елшісі Алланың оған игілігімен сәлемі болсын былай дейді: Алланың 99, яғни бірі кем 100 есімі бар. Кім соларды жаттаса жәннатқа кіреді. Ол Алла тақ әрі тақ санды жақсы көреді. Демек, Алла тағаланың көркем есімдерін қадірлеп, қастерлеп, оларды жаттап, терең мағыналарына зер салу әрбір мұсылманға міндетті іс десе де болғандай. Өйткені бұл білім Алланың разылығына, рахымына, жәннатына жеткізетін киелі білім. Жаратушы жаппар иеміз өзінің көркем есімдерінің ішкі және сыртқы мағыналарын, тылсым сырларын терең ұғынуды, сол ілімнің жүрегімізге нық орнауын нәсіп еткей, сол арқылы сүйікті, салихалы пенделердің санатында болуды жазғай. Әмин. Құрметті менің оқырмандарым, сіздердің назарларыңызға ескерту. Мен дін маманы емеспін. Тек үйренген, оқыған, білген білімдеріммен сіздермен бөліспекшімін. Мен жақсы насихатпен бөліссем, менің кемел, мінсіз адам екенімнен дерек бермейді. Сіздермен бірге дамуға, білімімді жетілдіруге талпынғаным деп түсініңіздер. Мен беріп отырған діни дерек Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының, яғни КМДБ-ның кітаптарынан, сайттарынан, уағыздарынан алынған дерек. Сондықтан бірге дамиық, білімнің зекетін 100% беріп, Алланың сүйікті құлы болуға, екі дүниенің бақытын құстың қос қанаты сияқты қатар сезінуге, Алланың разылығы үшін тамаша өмір сүруге өзімізді тәрбиелейік. Көркем есімдер туралы жалпы түсінік. Асыл дініміздің білгір ғұламалары көркем есімдерді бөлек бір ілім ретінде алып қарастырған. Өйткені бұл Алланы тануға апаратын илахи белгілер, ұлы ұғымдар. Барлық ғылымдардың түп кішегі һәм басты мақсаты ілімдердің ілімі Алла туралы танымға жетелейді. Оның көркем есімдері туралы дәлелдерді біз әуелі Алланың кітабынан, сосын пайғамбарлар Алланың оған игілігімен сәлемі болсын хадистерінен кездестіреміз. Құран кәрімде Алла тағаланың көркем есімдері көп келеді, әрі сондай сипаттардың жаратушыға тән екендігі айтылады. Алла тағала былай дейді: Алланың көркем есімдері бар, солар арқылы оған дұға қылыңдар. Оның есімдерін теріске шығарғандарды қоя беріңдер. Олар қол екі істегендерінің сазайын тартады деген. Уа, Мұхаммед, Алла деп шақырыңдар, Рахман деп шақырыңдар. Қайсымен шақырсаңдар да көркем есімдер оған тән. Исра сүресі 110 аят. Алла елшісі Алланың оған игілігімен сәлемі болсын
хадистерінде жалпы жаратушыны танудың, оны көркем есімдермен танып білудің қыр-сырын үйретіп кеткен. Көркем есімдердің кереметтері көп. Олармен шын ықыласпен дұға қылғанның дұғасы қабыл болады. Әрі олардың адамның жаны мен тәніне тигізетін рухани һәм шипалық пайдалары да мол. Тілекті Алла тағаланың көркем есімдеріне жүгіне отырып сұрау дұғаның қабыл болуы шарттарының бірі. Яғни шариғатта Алла тағаланың көркем есімдерінің не сипаттарының бірі арқылы дұға жасау. Мысалы, Я Алла, өзіңнің Рахман, Рахим, Хабир есімдеріңнің құрметіне сұраймын деп тілеу. Немесе, Уа Раббым, барлық болымызды қамтыған мейірімің, рахымың арқылы маған рахым етіп, күнәмді кешіруіңді сұраймын деп дұға жасау. Сол үшін де Алла тағала Алланың көркем есімдері бар, солар арқылы оған дұға қылыңдар деген. Құран кәрімдегі келтірілген Сүлеймен пайғамбардың бір дұғасы мынандай еді. Және ол Сүлеймен: Уа Раббым, маған және әке-шешеме берген нығметтеріңе шүкір етуіме және өзің разы болатын ізгі істер істеуіме итермелеп, рахымың арқылы ізгі құлдардың арасына кіргізе көр, деді. Нәміл сүресі 19 аят. Ал Әннас ибн Малик радиаллаху анху бірде Алла елшісінің, Алланың оған игілігімен сәлемі болсын, қасында отырған кезінде бір адам намаз оқып: Я Алла, барлық мадақтың сенікі екендігі арқылы сұраймын. Сеннен өзге Құдай жоқ. Уа сый беруші, уа көктер мен жерді ғажайып жаратушы. Уа ұлылық пен шексіз жомарттықтың иесі. Уа мәңгі тірі, мәңгі өздігінен тұрушы, деп дұға қылады. Сонда пайғамбар Алланың оған игілігімен сәлемі болсын, мынау Аллаға дұға қылса жауап беретін, қажетін сұраса беретін ең ұлы есім арқылы дұға қылды деген. Әбу Бәкір, Алла одан разы болсын, пайғамбар Алланың оған игілігімен сәлемі болсын, намазда айтылатын дұға үйретіңіз деп сұрағанда, ол Алланың оған игілігімен сәлемі болсын: Уа Алла, шындығында мен өз-өзіме көп зұлымдық қылдым, ал күнәні өзіңнен басқа ешкім кешіре алмайды. Мені өзің жаныңда жарылқауыңмен жарылқап рахым қыл. Расында сен аса кешірімдісің, әрі ерекше рахымдысың, деп айт деген. Егер біз осылай жалғастыра берсек, көркем есімдермен дұға қылу туралы деректер өте көп. Біз де дұғамыздың қабыл болуы үшін Алланы терең танып, жақындау үшін әрине оның көркем есімдерімен танысуымыз, білісуіміз керек. Олай болса, өмір сүрудің алғы шарты әр басқан қадамдардың алдында, әрбір ашылатын мүмкіндіктер атты есігімізді ашу алдында бүкіл әлемдердің Раббысы Аллаға тәуекел ету болса, батыл, шынайы түрде тәуекел ету үшін Алланы бірге танайық. Келесі видеомда мен осы Алла тағаланың 99 көркем есімдері туралы жан-жақты шолу жасап, олардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып, мағыналарын, дәлелдерін, олармен тілек тілеудің тәртіптерін кітаптардан оқыған, уағыздардан тыңдағаным бойынша сіздерге жеткізбекпін. Қоңыраушаны басып, каналыма жазылып, пікір қалдырып, жақындарыңызбен бөлісіп, барынша таратып, қазақша каналдың дамуына өз үлесіңізді қосыңыз. Сау болыңыз.